ажалдан арашалап қалды. Алматы облысында ер адам суға батып бара жатқан баланы құтқарып қалған. Ойнап жүрген бала аяғы тайып, үлкен Алматы каналына түсіп кеткен екен. Оқиғаның видеосы әлеуметтік желіде тарады. Ағыса кетіп бара жатқан 7 жасар ұлды көрген жігіт бірден суға секірген, сөйтіп ағысқа қарсы жүзіп баланы ұстап қалды. Бүгінгінің батыры 28 жастағы кәсіпкер болып шықты. Оның бұл ерлігі ескерусіз қалған жоқ. Жергілікті әкімдік Серікжан Ботан есімді азаматты бүгін арнайы марапаттап, сыйлық табыстады. Ал жігіттің өзі кез келген адам оның орнында осылай әрекет ететіне сенімін білдірді. Кішкентай балалардың айғайлаған дауысын естіп қалып, бардым ол жаққа қарай. Олар көмек сұрады, айғайлап шақырып. Бала тұншығып қалған, дем жетпей, әлсіреп қалған әбден бала.